Сәлеметсіздеріне құрметті бірін алушылар. Мектепке дейінгі тәрбие және оқыту бөліміне қарасты ВДБТ 17 оқу тобының тіл дамыту теориясы мен оқыту әдістемесі пәнінен бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы сабақ мектепке дейінгі жастағы балалардың тілін дамытуды ұйымдастыру нысаны ретінде. Сабағымыздың жоспары бірінші сабақты ұйымдастыру және оқу қызметінде қолданылатын әдіс тәсілдер. Екінші қарастырылатын мәселе сабақтарда және күнделікті өмірде сөйлеудің дыбыстық мәдениетіне тәрбиелеу. Үшінші мектеп жасына дейінгі балаларды грамматикалық дұрыс сөйлеуге үйрету барысында сабақтарды ұйымдастыру жолдары. Бірінші мәселеге келетін болсақ, сабақты дұрыс ұйымдастыру. Сөйлеуді дұрыс ұйымдастырылған оқу қызметі әртүрлі жағдайда өткізілуі мүмкін. Жиі оларды топтық бөлмеде жүргізеді. Бұл ретте балалар үстел үсті басында үйреншікті орындарында отырады. Ұйымдастырылған оқу қызметі немесе оның қандай да бір бөлігі балалар қойылым немесе фильм көрсететін, радио бағдарламалар еститін, қозғалмалы ойындар ойнайтын залда өткізілуі мүмкін. Ана тілі ұйымдастырылған оқу қызметінде басқа сабақтардағыдай барлық гигиеналық шарттар орындалуы қажет. Мысалы, жарықтың жеткілікті болуы, отырған баланың сол жағынан жарықтың түсуі, немесе артынан жарық көзінің түсуі, таза ауа райы бойынша, және балалардың бойы бойынша жиһаздардың орналастырылуы. Үстел басындағы орындар әр балаға бекітілуі тиіс. Балаларды орнықтырудың негізгі талабы әр қайсысы жүзімен тәрбиешіге қарап отыруы қажет. Негізгі объектісі қабылдау болғандықтан сабақтарда қозғалып жатқан заттар, ұсақ заттар, сондай-ақ лато ойындары, көрнекілік заттар мен жаттығу кезінде әсіресе өзара бақылау қажет болған жағдайда балалар жылжытылған балалар үстелінің айналасына отырғызылады. Енді әдістерге келіп тоқталатын болсақ, бірінші көрнекілік әдіс. Егер зерттеліп жатқан объектілер балаларменен тікелей байқалатын болса, тәрбиеші бақылау әдісі немесе оның түрлерін қолданады. Бөлмені қарау, экскурсия, табиғи заттарды қарау. Егер объектілер тікелей бақылауға қол жетімсіз болған жағдайда, педагог оларды балаларға жанама жолмен таныстырады. Жиі бейнелеу құралдарын, аудио жазылымдарды, суреттерді, фотосуреттерді, кино, мультфильмдер және бейнематериалдарды қолдануы мүмкін. Сөздік әдістер. Бұл жерде сөздік әдістерде балабақшада сирек қолданатын әдіс бұл. Балабақшада негізінен көркем сөздермен байланысты сөздік әдістер пайдаланылады. Тәрбиеші балаларға бағдарламамен көзделген көркем шығармаларды оқиды. Онда күрделі әдістер қолданылады. Мысалы, жаттап алу, мазмұндау деген сияқты. Мектепке дейінгі мекемелерде тәрбиешінің айту әдісі ерте жас топтарында көрсетпей айту, мектепке дейінгі топтарда тәрбиешінің өмірлік тәжірибелерді әңгімелер, балалар мен ересек адамдардың арасындағы игі батырлық істер туралы әңгімелер орын алуы міндетті болғанмен астар алған. Енді келесідей тәсілдер қолданылады әдістерден де басқа. Сөздік үлгі тәсілі. Тәрбиешінің дұрыс алдын ала қайталанған сөздік тілдік әрекеті. Үлгі қайталау еліктеу үшін қолжетімді болғаны жөн. Үлгі балалардың сөздік әрекетінің алдында жүргізілуі қажет. Бір сабақ барысында қажеттілік бойынша бірнеше рет пайдаланылуы мүмкін. Сөйлеу үлгісі балаларға анық дауысты асықпай жеткізіледі. Ал қайталау тәсілі енді бұл бір сөздік элементті, яғни дыбыс, сөз, сөз тіркесін есте сақтау үшін оның әдейі бірнеше рет қолданылуы. Тәрбиешінің материалды қайталауы, баланың жеке қайталауы, бірге қайталау, тәрбиеші мен бала немесе екі бала хормен машықтандырылады. Әсіресе хормен қайталау анық жеткілікті қажет етіледі. Түсіндіру тәрбиешінің қандай да бір құбылыстың немесе әрекет бейнесінің мәнін ашып айтуы болып табылады. Бұл әдіс сөздік жұмыста өте кең қолданылады және басқа міндеттерді шешуде жүзеге асырылады. Нұсқау. Балаларға қалай әрекет етуді талап етілетін нәтижеге қалай жетуді түсіндіреді. Оқыту ұйымдастырушылық тәртіптілік сипатындағы нұсқаулар ажыратылады. Сөздік жаттығу. Балалардың сөйлеу біліктері мен дағдыларын тудыру және жетілдіру үшін белгілі бір сөйлеу әрекеттерін бірнеше реттік орындауы.
балалар сөйлеуін бағалау, бұл жерде білімдер мен сөйлеу біліктерін меңгерудің дәрежесін ашатын баланың жауабы туралы ашық ынталандырылған пікір. Бір сабақ жағдайында тек кейбір балалардың жауаптары ғана емес, кең ашық бағалану мүмкін. Ереже бойынша бағалау баланың сөйлеуінің бір-екі қасиетіне қатысты болады. Ол басқа балалар жауап беру кезінде назарларына алуы үшін лезде жауаптан кейін беріледі. Келесі сұрақ, бар білімді қолдануды немесе өзгертуді білдіретін, баладан тапсырманы жауапты талап ететін сөздік қарату. Сұрақтардың белгілі бір жіктемесі бар. Мазмұны бойынша фактыны талап ететін репродуктивтік сұрақтар не, қандай, қайда, қалай, қай, қанша деген және тағы басқа күрделірек санатты ізденістік, яғни ой қорытындысын талап ететін сұрақтар не үшін, неге, несімен ұқсайды және тағы басқа сұрақтар бір-бірінен ажыратылады. Көрнекілік тәсілдер суретті ойыншықты қозғалысты немесе әрекетті көрсету, ойынды драмалауда, өлімдерді оқығанда, дыбыстар шығарған кездегі артикуляция мүшелерінің орналасуын көрсету және тағы басқа да әдетті сөздік тәсілдермен үйлеседі. Мысалы, дыбыс шығару және сурет көрсету жаңа сөзді атау немесе онымен негізделген объектіні көрсету. Бұл жерде интонация үлкен рөл атқарады. Екінші мәселе бойынша сабақтарда және күнделікті өмірде сөйлеудің дыбыстық мәдениетін тәрбиелеу. Сөйлеу мәдениеті сөйлеу қарым-қатынасы мен пікірдің мақсатын ескере отыра айтылып жатқанның мазмұнына сәйкес барлық тіл құралдарымен, дыбыс құралдарымен, соның ішінде интонация, лексикалық қор, грамматикалық нысандарды дұрыс қолдану. Тәрбиеші балаларға сөзді дұрыс айтуын, сөздердің анық шығарылуын, дауысты қолдануды білуін меңгеруге көмектеседі. Балалар асықпай интонациялық мәнерлі сөйлеуге үйретіледі. Тексеру жүргізу, бұл жерде тәрбиеші материалды дайындайды және дыбыс айтуын ескере бастайды. Ол дыбыстың тек болмауын немесе алмасуын ғана білдірмей, белгілемей, сондай-ақ оның бұрмалануын, айтылмағандағы қандай да бір дәлелсіздігін анықтайды. Бала дыбысты қалай айтылға айтқандығын анықтау мүмкін емес болған жағдайда тәрбиеші дыбыстың көмескі айтылуын белгілейді. Мысалы, маса ұшып жүр, ызылдайды деген сөздерде, мысалға, сен, маса секілді сен де ызылда деп деген тапсырма береді. Егер бала масаға еліктей отыра зы дыбысын дұрыс айтса, бұл дыбыстың оқшауланып айтылуы мүмкін екендігін білдіреді. Алайда бала оны сөзге әлі енгізген жоқ. Бұл жағдайда сол дыбыстың тек бекітілуі қажет, яғни оның сөздерге, сөз тіркестеріне, аудио жазылым және тағы басқа біртіндеп енгізілуі қарастырылады. Келесі үшінші мәселе бойынша мектеп жасына дейінгі балаларды грамматикалық дұрыс сөйлеуге үйрету сабақтарындағы ұйымдастыру жұмыстары. Грамматикалық дұрыс сөйлеуді ұйымдастыру жұмысы барысындағы келесі жағдайларды ескеру қажет. Бірінші, баланың тілдік грамматикалық құрылымының әртүрлі жағын, синтаксис, морфология, сөз жасам түрлерін меңгереді. Екіншіден, мектеп жасына дейінгі балаларды сабақ үдерісінде күнделікті қарым-қатынас жағдайында әдетте қиын меңгерілетін дағдыларға үйрету қажет. Сын есімдер мен есімдіктердің текте зат есімдермен келісуі, бұйрық райындағы етістіктердің көптік жалғауы, ілік септігіндегі зат есімдерді, нысандардың жасалуы және тағы басқалары. Үшінші, грамматикалық дамуды басқару. Ең алдымен ересек адаммен арнайы біріккен ұйымдастыру арқылы баланың педагогпен құрдастармен қарым-қатынасы арқылы жүзеге асырылады. Төртінші, грамматикалық дұрыс сөйлеуді қалыптастыру бойынша сабақтар барлық жастағы топтарында көрнекілік материалдармен және оларсыз берілетін дидактикалық ойындар мен жаттығулардың сипатына ие. Төртінші мәселеде бұл жерде сөйлеуді дамыту сабақтарында ақпараттық коммуникативтік технологияларды қолдану. Ақпараттық коммуникативтік технологияларды мектепке дейінгі мекемелердің өміріне қазіргі уақытта сенімді кіруде. Қарқынды заманауи бала тұлғасының дамуына белгілі бір із қалдырып жатыр десек болады. Бүгінде мектепке дейінгі мекемелерде тәрбиелеу білім беру үдерісінде АКТ өз орнын ала бастады. Бұл ақпаратты ойын түрінде экранда көрсету бұл балалардың үлкен қызығушылығын тудырады.
Себеби мектеп жасына дейінгі баланың негізгі әрекет түріне ойын ғана жауап бере алады. Қолжетімді түрде мектеп жасына дейінгі балаларға айқын бейнелі жеткізу бұл балалардың көрнекілік бейнелік ойнауына сәйкес келеді. Үшіншіден балалардың зейінін қимылмен, дыбыспен, мультипликациямен тарту, бірақ олармен материалды толтырмау. Мектеп жасына дейінгі балалардың зерттеу қабілеттерінің, танымдық белсенділігінің, дағдыларының, дарындылығының дамуына үлкен септігін тигізеді. Құрметті білім алушылар, осы лекциямен танысып оқыңыз және төмендегі берілген тапсырмаларды қайта салып жіберулеріңізді сұраймын. Бірінші теориялық талдауға ұсынылатын сұрақтар, сабақты дұрыс ұйымдастыру және оқу қызметінде қолданылатын әдіс тәсілдерді түрлері қандай? Қысқаша баяндап өтіңіз. Екінші, грамматикалық дұрыс сөйлеуді ұйымдастыру жұмысы барысында қандай жағдайларды ескеру қажет? Бұл жерде сіз анықтайсыз, қандай жұмыстардың түрлері бар. Және мектепке дейінгі мекемелерде ақпараттық коммуникативтік технологияларды қолданудың ерекшелігін сіз қалай түсіндірер едіңіз? Келесі шығармашылық тапсырма, ұйымдастырылған оқу қызметінде қолданылатын әдіс тәсілдерді кесте түрінде көрсетесіз. Сөйлеудің дыбыстық мәдениеті, сөйлеу мәдениетінің құрамдас бөлігіне мысал келтіресіз. Тәжірибе жинақтаудан өтіп жатқан мектепке дейінгі мекемелерде заманауи техникалық құралдардың қандай түрлері бар? Анықтаңыздар және оларды пайдалану мақсатын анықтайсыздар. Мына жерде енді көріп тұрғандарыңыздай қолданылған әдебиеттер мен цифрлық білім беру ресурстары бар және қолданылған әдебиеттердің аты, авторы және қай беттерден оларды көре аласыздар. Сол беттері жазылып берілген.